Ұлы Отан соғысы жылдарының қазақ халқына тарттыран азабы мен қиыншылықтары аз болған жоқ. Осы соғысты өз көзімен көріп, елге аман сау оралған жанның бірі менің атам. Атам Құрақов Қылышбай 1923 жылы туылған. 1939-1942 жылдар аралығында Таушық көмір шахтасында еңбек еткен. 1942 жылы Форт Шевченко қаласынан әскерге шақырылып. Внимание! Говорит Москва! Сегодня 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Соль-Илецк қаласында әскери дайындықтан өткен соң, 62-ші армияның 196-ші атқыштар дивизиясында пулемет ротасының пулеметшісі болған. Дон өзені бойында орыстарға қатысып, 1944 жылдың сәуіріне дейін неміс тұтқынында болған. 1944 жылдың маусымынан американдық 8-ші армия құрамында қызмет атқарған. Мұнтор қырғызша жылдың сәуір айына дейін Мәскеу қаласын қалпына келтіру жұмыстарына қатысып елге оралған. Бірінші дәрежелі Отан соғысы орденімен бірнеше медальдармен марапатталып, аты Маңғыстау энциклопедиясына кірген. Атам өте қайратты, естігенін ұмытпайтын, жадымызды болған. Сосын жаңағы таңертең Айназар аңшыдан, Мергенадан қиықтың алты текесі таптырып, алты текен Айназар қуат, Исаны деген жаңай бар, Исаны сойырды. Соның ода түсіп өтті, соның қасында үй жақында. Аттың қуы ма? А, аттың қуы ма? Жаяу. Жаяу мұттықпенен мерген аңшы ғой, Айназар деген тамы нөмір бірінші мерген. Содан қуып өзі бәубек. Сол кездердегі азапты өмір жолымен айдалып жүрген жерлерін естіген адам бейне бір Европа мен бұрынғы КСРО-ның аймағын аралап жүргенде әсер алады. Көзі тірісінде жыл сайын 9 мамыр күні туған туысты жиналып атамды мейрамымен құттықтайтын едік. Осыдан соғыс ардагерлеріне деген құрметтің зор екендігін аңғардым. Атамның ерлігін ұрпақтары біз ешқашан ұмытпаймыз. Қиын күндерді басынан кешіріп, бүгінгі көк аспанда ақ көгершін қалықтаған бейбіт күнді сыйлаған батыр ата әжелерімізге мың тағзым.